Чарли Чаплиннің өмірін өзгерткен 2 минуттық тамаша көрініс. Әйгілі комикс актері Чарльз Чаплин өз сұхбатында былай дейді: «Мен жас бала едім. Әкем мені циркке апарды. Билет алу үшін ұзын сонар кезекке тұрдық. Алдымызда бір әйел мен күйеуі 6 баласымен кезекте тұр. Ескі киімдерінен олардың кедей отбасы екені көрініп тұрды. Ал балалар циркке келгендеріне сондай қуанышты еді. Олардың кезегі келді. Әкесі билеттің бағасын сұрады. Билет бағасын білген кезде әкенің жүзі өзгеріп кетті. Күйеуі әйелінің құлағына бірдеңе деп сыбырлады. Олардың билетке ақшасы жетпеді. Балалар әкесіне жалбарына қарады. Осы кезде әкем қалтасынан $20 шығарып жерге тастады да, алдында тұрған балалардың әкесіне: «Мырзам, ақшаң түсіп қалыпты», деді. Әлгі кісі әкеме қарап жердегі ақшаны алды да көздеріне жас толып қалды. Оның «Рахмет» деген дірілдеген дауысы құлағымда қалып кетті. Бұл менің өмірімдегі ең керемет көрініс болды. Олар циркке қуана кірді. Әкем мені қолымнан жетектеп кезектен шығарды. Өйткені әкемнің сол кісіге берген $20 басқа ақшасы жоқ еді. Мен әкемді мақтан тұтамын. Өйткені сол күні әкем маған өмірімнің соңына дейін өмірімді өзгерткен 2 минуттық тамаша көрініс қойды. Сол күні көрген сахна мен көре алмаған цирктен де керемет болды.